Қыздың ата-анасы күйеу бала ретінде кімді тапсаң да ризамыз десе, қыз бала алыста болған жағдайда ата-анасына айтпай некеге отыруы дұрыс па? Жоғарыдағы ата-ананың сөзі уәлидің рұқсатына жарай ма? Пайғамбарымыз (с.ғ.) хадисінде жалпы неке өкілсіз және екі әділетті куәгерсіз неке қиылмайды деген. Жалпы өкілге баланың, жаңа қыз баланың әкесі, анасы немесе туған бауырлары жатады иншалла. Осылардың қатысуымен неке дұрыс болады. Жалпы қазіргі уақыт енді бұрынғыдай емес қой. Бұрын бізде қазақ елінде тіптен үйлерде құлыптар болмаған. Соншалықты имандылықтың дамыған соншалықты есіктер ашық тұра берген. Тіптен мынау қоршаулар болмаған үйлерде өздеріңізге белгілі, барымыз сондай өмірдің шет жағасын көрдік. Әркім өзінің көршілерінің үйінің алдынан өтіп кете беретін заман болды. Қазір өкінішке орай заман уақыт бөлек. Адамдардың барлығы үрейленіп, алданып қалған қанша адамдар бар. Сондықтан осы неке мәселесіне келетін болсақ та, біз енді имам болғандықтан бізге көптеген сұрақтармен осы жөнінде бізге хабарласқан адамдар көп болды. Ер адам болсын, әйел кісі болсын, көбіне өмірде алданып қалған. Мысалы, біреулер бірінші әйелі бар, екінші әйелге алады да бірінші әйелдің барлығын айтпайды. Ол өмір барысында белгілі болады да үлкен дау-дамай қалып барып, семьяның ажырасуын алып барады. Тіптен біреулер ұлттарын жасырған кездер болған. Мен қазақпын дейді, бірақ басқа ұлт болып шығып, кейіннен ата-ананың наризалығына, ризасыздығына алып келген жағдайлар болған. Сондықтан бұл мәселе маңызды болғандықтан біздің айтарымыз, ата-ана ол ұл баланың ата-анасы болсын, қыз баланың ата-анасы болсын, бұл қадамды ерекше дайындықпен, ақылдылықпен екі жақ бір-бірімен келісіп, ата-аналар бір-бірін көріп, балдарын көріп, бір-бірін иншалла ақ батасымен жасалса, бұл отбасының іргесі берік және мықты болады деп санаймыз. Сондықтан бұған ерекше мән көңіл бөліну керек.